Ұстаз деген жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның. Бүкіл әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Ғылым иесі ғалымда, ел қорғаған батырда, тілінен балтамған ақында, тегеуріні темір балқытқан жұмысшы да, бәрі ұстаздан тәлім алған. Сондықтан барлық құрмет ұстаздарға арналуы тиіс. Құрметті ұстаздар, сіздерді төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. My name is Jansaya. I'm English teacher. I'm happy person. I have my favorite job and my favorite profession. Dear teacher, wishing you joy and happiness. You are an amazing teacher. You are the spark, inspiration, the candle to life. Happy Teachers Day. Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар, сіздердің бүгін келіп жеткен төл мерекелеріңізбен құттықтай отырып, сіздерге жұмыстарыңызға шығармашылық табыс, отбасыларыңызға береке және де денсаулық тілейміз. Ыбырай Алтынсарин атамыз айтқандай, мен үшін жақсы мұғалім бәрінен де артық. Өйткені мұғалім мектептің жүрегі. Құрметті ұстаздар, сіздерді келіп жеткен мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге жұмыстарыңызға тек қана табыс, биіктіктен көрінулеріңізге тілектеспіз. Нам учитель дорогой, ваш характер нравится. Кроме вас никто другой с нами не управится. Вы добрые и справедливые, вы во всем пример для нас. Самый лучший чувств порывы выражает вам наш класс. Армысыздар, қадірменді құрметті ұстаздар қауымы. Сіздерді бүгінгі келіп жеткен айтулы мереке, мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқайсыларыңыздың отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Қолға алған әрбір игі амалдарыңыздың берекесін берсін. Осы білім жолында төккен терлеріңіз жемісті әрі жеңісті болғай. Құрметті ұстаздар, сіздерді арнайы кәсіби мерекелеріңізден құттықтаймыз. Сіздердің кәсіптеріңіз оңай емес, бірақ сіздердің барлық өмірлеріңіз бен бақыттарыңыз сонда. Сіздерге ең жақсы адам болып және керемет мұғалім болып қала берулеріңізді тілейміз. Құрметті ұстаздар, сіздерді мерекелеріңізбен ұстаздар күнімен құттықтаймын. Сіздердің өмірлеріңізге махаббат, байлық, құрмет және де сіздерге бақ береке және молшылық.